Армысыз Ғазиз аға. Бүгін біздің арнамызға қош келдіңіз. Қуаныштымын сізді көруге. Бүгінгі енді әңгімеміз мына болашақ президент туралы. Оның себебін айта кетейін. Жақында осы біраз күн бұрын Иманғали Тасмағамбетов деген мырза, ОДКБ-ның қазіргі төрағасы, халыққа өзінше үндеу жариялады. Мен қазақтың патриотымын, қазақ елінің тумасымын, ешкімге сатылған жоқпын. Сөйте тұра, біз білеміз енді Кремльдің астында отырған толықтай. Одан кейін бір 2-3 күннен кейін бұрынғы президент Нұрсұлтан Назарбаевтың қызы Дариға Назарбаеваның аэропортта фотосы түсіп қалғанын көрдік. Соған қарағанда мына осыдан 2 ай бұрын әңгіме болды ғой, болашақ президенттік сайлау туралы. Осы сұрақ қайтадан көтерілді қоғамда. Осы туралы әңгімелесейік. Және бірінші сұрақ, Тасмағамбетов жалпы кім, қандай адам? Сіз енді көптен бері саясатта жүрген адамсыз ғой, білесіз кімнің кім екенін. Осы жаңағы болашақ тырнақшаның ішіне кандидаттар бойынша сөйлесіп кетсек. Рахмет. Бірінші менің айтатыным ойым ғой өзімнің. Бұрынғы президенттің командасынан бір кісі президент болуға құқы жоқ деп ойлаймын. Өйткені бұл Назарбаевты бәрі халықтың бәрі жек көріп отыр ғой. Ал тақпаған мін жоқ. Мен әйтеуір бәріне брат болса, халық бір әңгіме туатын болса, сонымен бұрынғы мемлекет бастықтарына сын жасайтын болса, бірінші Назарбаевты есіне алады. Өйткені Назарбаев осы отырған кісілердің көбін тәрбиелеген. Соның ішінде Тасмағамбетов болсын, Такаев болсын, бәрі де Назарбаевтың тәрбиесінен өткен кісілер. Бәлен жыл қасында болды. Олар жас кезінен бастап жұмыс істеді Назарбаевпен. Олардың баса көргендері жоқ. Олардың мектебі біреу. Сондықтан олар басқаша істей алмайды. Біз соны бір халық болып түсінуіміз керек. Сайлау болар ма, болмас па, болашақта қазақтың ойы терең білімді. Қазағым деп тек билік үшін емес, өзінің қазағын жаны ауырып, әке-шешесіне ауырғандай болып, өзінің қазақ халқына ауыратын кісіні сайлауымыз керек. Қайтадан айтайын, терең білімі болу керек. Болғанда қолдан келсе экономиканы білетін кісі, ел басқарып, басқарған кісі, ал халықтың психологиясын түсінетін. Соның ішінде өзінің қазағын баласындай жақсы көретін қазақ болу керек. Басқа кісі тәрбиелей алмайды. Қазақ ел басқарып отырған кісінің ісіне қарап, сөзіне қарап, жанына қарап, ол кісіні қабылдайды, я оны қабылдамайды. Сондықтан талай кісілер істеп жатыр ғой. Елінде как будто бәрі жақсы болғандай болды, бірақ та елінде халық екінші күн ұмытып кетеді. Кеткенін байқамай қалады. Кеткен кісі, істеген кісіні халық қанша жыл өтсе де есін алып, азамат ретінде құрмет етеді, қай уақытта болса да. Сондықтан мен енді Тасмағамбетов президент болады дегенге мен енді өз басым сенбеймін. Ол қазір кімді Тасмағамбетовтың билікке келсе, ол Назарбаевтан артық істейтін ештеңесі жоқ. Ол істейтін істетті, көрсететіні көрсетті. Енді одан артық ол көрсететін ештеңесі жоқ. 70-ке жақындап қалған кісі енді несін көрсетеді. Сондықтан болашақ жастарда болу керек. Басқа орысша айтқанда басқа поколениеден келу керек. Поколение болғанда да айтайын тұрғаным, біреудің жақсы адамның тәрбиесінде болған, тәрбие көрген, дұрыс іс көрген, білімі терең, ойы терең. Қайталап айтайын, қазағының әрбір қателігіне жылайтын. Ал бір қазақты ашта жалаңашта өлсе, соған жылайтын, өкінетін қазақ келу керек. Егер де болашақта ойлайтын болып жатсақ, айтайын деп отырғаным,
қазағыма, ойлан. Тек жаңа қарыныңды емес, туысыңды емес, қазағыңның, еліңнің болашағын ойла деп айтқан болар едім. Ал енді басқаға енді қосып айтатындай, енді біздің замандағы кісілер, олардың уақыты кетіп бара жатыр. Назарбаевтың қасында істеген кісілердің де уақыттары кетіп бара жатыр. Сондықтан қазір жаңа кісі келу керек. Жаңа кісі келу үшін бірінші бүгін сайлау заңдарын өзгерту керек. Үйтпесе Назарбаев өзің сенген кісі, біз халық сайлаған жоқпыз. Халық өзі алданып отырған халық. Біз сайлаған жоқпыз оны. Қазір президент почему өзін тақта отырғанда негімен кішкентай өзің жаңағыдай қорықпай отырмайды. Қорықпай үшін қазақ билікке келген кісі, егерде халықтың бәрі дұрыстап сеніп сыйлаған болса, оның ісі басқаша болады. Өйткені халық сайлада, халық жауап береді. Бұны сайлаған кісі бағаны өкілемесін. Бұны сайлаған Назарбаев. Бірінші сайлап алаңға шығарды, екінші осыған көмектескен бұрынғы сайлау заңы. Егер де мен ойлағам, бұл кісі қайткен мен Европада басқамада көрген кісі ғой. Екінші сайлауға барғанда жаңа саяси заңдарды, сайлау заңдарын өзгертіп жаңадан, жаңа заңмен түседі ғой деп. Егер де бұл кісі жаңа заң алып, дұрыстап заңға қабылданып, сол жаңа заңмен бұл кісі сайлағанда мынандай әңгіме тумайтын еді. Бір зат болса бұл ауыз толып айтатын еді. Халқым не деп түсіңдір, сайлаған өзің ғой деп. Мында халық кімге барсаң да мен сайлаған жоқпын. Шын айтып отырма, өтірік айтып отырма білмеймін. Бірақ та халық көбінше мен сайладым деп айтып отырған. Мен қарап отырмын, талай қазір шығарды, жұмыста шығарып отыр әкімдерді, облысты. Біреуін кінәлап шығарған жоқ. В связи с переводом деп, в связи с переводом дейді. Халық уже безответственностьқа үйренген. Қолына келгенше отырып шығады 4 жыл. Ал артынан не істелді? Сен мынандай уақытында мынандай бағдарламамен келіп едің. Осы бағдарламаның несін орындадың. Егер ештеңе орындамағаса, жұмыстан шығару керек. Но уже мынандай жаңағы өзінің айтқан сөзінің, өзінің бағдарламасы орындамаған үшін. Өткенде 4 жылдан соң қайтадан министр болып отыр ғой. Кеше шығарып тастаған кісі 2 жыл соң министр қайтадан әкім болып қайтадан шығады. Сонда не бітір отырғаны? Адам ертең халықтың ертең естіп қалады ау. Халық ертең менің қателігімді біліп қалады ау деп сескенеді ғой. Ал бұл кісі шығағандардың бәрі премьер-министр болсын, басқалардың бәрін орнынан босатқан кезінде бәрі жұмысты жақсы істейтін кісілер. Неге онда жұмыстан неге шығарасыз? Өз тудырып отыр әңгімені. Егер де ел болашағы болдырамын деп ойлайтын болса, бүгінгі келген кісілердің басы премьер-министрдің өзінен бастап, өзі жаңағы соңғы сайлау кезінде өзінің бағдарламасы болу керек еді. Бүгін емес қабылданған. Сол кезде сайлаған кезде халық айтады, халқым, міне бағдарлама әзірледім. Осы мен жүзеге асырам. Осы бағдарлама жүзеге асырамасам, мен кетемін. Істей алмасам, қателігімді мойындаймын деп бағдарламамен неге келмейді? Ол сайланып алады, ескі сайлау заңдарыменен. Сосын бар жаңа бағдарлама әзірлейді. Ол да жаңағыдай бүтін орысша айтқан все сферы производства не охватывает. Ал сондықтан ертең премьер-министр қазір кететін болса, бұл ертең бір айтады, кінә тақпайды, в связи с переводом на другую работу деп, ертең ол қайттан кетеді. Но 2 жыл отырды ғой. Не істеді? Ертең толтырып айтады, анау жаңағыдай моларақ жаңағы салықты жинады, мынаны істеді. Жоқ. Опять жаңағы бағдарлама арқылы айту керек. Балам,
Я жаңа премьер-министр, сені мына тағайындаған, сен мынандай бағдарлама қабылданың. Осының мына істемегенің үшін. Айтады, мен жақындарда орысша сайтасын оқым, біз особенмен жаңа нелерді будем спрашивать, сұраймыз за улучшение жизни в данном регионе. Бағдарламасы жоқ, кісіні апарып қойып отырсың. Ал халықтан барып көшеде сұрайсың ба, қалың қалай? Осы премьер-министр жаңағы әкім келгеннен бері тұрмысың түзелді ме деп жүрмейсің ғой көшеде. Өзің қарап, өзің сынауың керек қой. 4 жыл отырдың, қолына адам келген жоқ, кет болды. Ал сондықтан айтайын тұрғаным, көп затты өзгерту керек. Сосын біз президенттің өзі халық болып қарап отыруымыз керек. Жұмысына. Қарау үшін бұл кісінің бағдарламасы болу керек қой. Біздер, например, каждый барып сұрақ бермейсің ғой. Міне, президент мынандай уақытта мынаны тұрғызамын деп еді. Мынандай уақытта мынандай жаңағы налогты жаңағы азайтамын деп еді. Мынандай уақытта мына салықты көбейтемін деп еді. Деп мен бәрін біліп отырмын ғой. Өйткені мен адам соның айтқан жаңағы бағдарламасын қарап, өзімнің күйімді, өзімнің жағдайымды ойлаймын ғой. Ана кісіге мынандай ойлаған істі орындайтын болса, мен ұтыламын ғой мынадан, мен мынаны басқа істейін деп жаңағы корпорацияның бастығы, директорлары, я болмаса жаңағы өндіріс орындарының басқарып отырған азаматтар тоже ойланады ғой. Полный программа президентке болып келді, программа жоқ. Қайтадан жыл сайын бірдеңені ойлап қоса береді, ona ештеңе шықпайды. Командамен келдің бе? Мына команданы бірінші сені көрсететін, сенің командаң емес. Сені көрсететін бағдарлама. Вот сен сол бағдарламаны кісілерді әкеліп отырсың. Орындай алмай мынаны, аналарды жұмыстан шығару керек. Бүгінгі сайлау заңыменен Назарбаев даже өзі қайтадан президент бола алады. Самғаланы сайлайтын кісі сайлаған кезде санайтын кісінің көңілін тауы керек қой. Мен өзімнің көзімнен көрді ғой. Назыр кім жатқан жер жарап болсын, кім Абделдин, Серкус Абделяевич жеңіп тұрғанда тартып алды ғой. Сондықтан сіздер жек ойлайтыныңыз жоқ. Сайлаудың комиссиясының мүшелері уже солар табының бәрі сатылған. Олар өзім ішінде болдым, көргенімді айтып отырғаным. Қазіргі бүгінгі заң сайланған жаңағы сайлау мүшелері оларды өзгертпей, школдардан, мектептерден әкетпей басқа бір жерге. Солардың бәрін басқа кісімен жаңағы орнына басқа кісі тауып, әкелмей сайлау өткізіп керегі де жоқ. Одан да мына комиссияда отырғандар кісілерменен сайлау өткізіп керегі жоқ. Тіпті айтсандар өздері дауыстарын сізге наполнить етіп береді. Сен тек әлгідегі атаға барғаның, сенің дауысын санап отырған ешкімде жоқ қой. Біз соны бір түсінуіміз керек қой әуелі. Сондықтан меніңше иммунитеттің болып болса, егер де сіз басқа қайтып келмеу үшін, ана Назарбаевтың қызы бола ма, өзі бола ма? Қазіргі уақыттан бастап мына сайлау заңын қайтадан өзгертіп, сайлау мүшелерін өзгерту керек. Ол Тоқаевтың өзіне керек болмаса, оған тиімсіз болса, оған не керек сайлау заңын өзгертіп? Өйткені өзі де сол жаңағы әділетсіз жолмен келді ғой билікке. Былайша айтқанда оған халық дауыс берген жоқ. Қаңтардан кейін тағы да бір сайланып алды. Өзін жаңағы орнықтырушы міне мен халық сайлады, Назарбаев қойған жоқ дегендей. Мен айтайын деген мейлі жайлы осы сол заңмен дариға келсе, Назарбаевтың қызы ғой, ол бірдеңке өзгерте ала ма бұл мемлекетте? Қайталап айтып отырғаным, бұрынғы заң қалатын болса, сайлау комиссия туралы, мүшелері қайтадан қалатын болса, кім ақшасы көп, көбейтесіздік кісілері көп, сатып алады, сатып алмаса қорқытып алады, ол дауыс беріледі.
Мен тіпті саған да абсолютно әлгі осы уверен айтайын. Ол бүгін ерте сайлауға түсетін болса ұтады. Сен дауыс қанша қарсы берсең де ішінде біреу мынау менің жүзімнің кісі ғой деп ертең үлкен жүздің кісілері береді. Біреу менің жаңа Назарбаевты білетін еді, ұрлас едім дейді. Сөйткен кісі көбейе береді. Ал сонымен бірталай кісі жиналады. Оның айналасында кісілер бар. Бәріңе жиналған кісілердің олардың туысқан тумалары бар. Ақша берсе, ертең барып өзінің туысқан тумаларын қойып кіші жүзден болсын, үлкен жүзден болсын, орта жүзден болсын, барып дауыстарын алып береді балам. Мен ол енді көріп жүрген ісім ғой. Айтайын тұрғаным, қайталап, егер де ол қайтадан түсемін десе, халық сайлай ма, сайламай ма, келе ме, келмей ме, ол президент болады. Егер де біздер халық болып, қолынан келемеге, келмеге деген өзімізге сұрақ беретін болсақ, Назарбаев та президент болмаған болар еді. Халық оны сұрап тұрған жоқ қой, әңгіме сонда болып тұр ғой. Халыққа тек болды, біреу келсе, ол жақсы істейді ғой деп. Ал Назарбаев деген 4 сайлаудан өтті ғой енді. Соңғы кезден тіпті адамды бір жолсыз айтатын кісі болған жоқ, бәрібір өтті ғой. Соны ойланыңдар шешін, сонда біздің елде біз халық болып шеше алмайтын болып тұрмыз ғой. Шешетін жаңағы берікте отырған, сосын сайлау комиссиясы, сосын облыстардың бастықтары. Шақырып алады, дауыс беріп болғасын, бәрін шақырып алады, қалай, дауыс қанша берді, протоколды қайдан әкел. Түрмеде отырып қайтан протоколды қайтан жазады. Бәрі халық білмейді, бәрі біледі ғой. Соны бәрін біліп отырып, халық қайтан дауыс беріп отыр ғой. Енді халықта өзіне өзі сұрақ беру керек қой. Көбі. Мынау менің өмірім, мынау менің бала шағаларымның болашағы. Мен неге ойланбаймын? Деп неге ойланбайды? Избирательный комиссиясында отырған көп оқытушылар, олар неге ойланбайды? Мен оқытушымын ғой. Білім берейін, тәрбиелеймін. Мен неге алдаймын өзім халқымды деп. Егер де қазақты біздер жақсы көретін болса, біздер қазір бәрде қазақ сөйлесе болды, мынау қазақ жоқ. Қазақты тілін де білу керек, дәстүрін де білу керек, салтын да білу керек. Но бірақ та өз халқыңды өзіңді сыйлап үйрену керек. Сыйлап үйренбесең, халқыңды басқа адамның ішінде пайда болмайды. Мен тарихта кто выживает, какая нация? Енді тіл білу инструмент қой, оны бәрі білуге тиіс. Бірақ та өзінің халқын басқадан артық санамаса кем санамайтын халық жеңеді. Но сенің халқың соған сондай сынға тұру керек. Оппозицияның ішінде жүрген, солардың ішінде мүмкін біреу бар шығар. Мен президенттікке түсем, халқымды көтерем. Мынау жаңағы сол элитаның ішінен мүмкін біреу болар, ақшасы бар деп айтып кеттіңіз ғой, ақшасы бар адам жеңеді. Мүмкін сол ақшасы бар адамдар сол жаңағы халық ішінен шыққан лидерге көмек берсе, сайлауда әрине түсінікті ғой, ол жаңағы фальсификация арқылы жеңуге жол бермейді біздің сайлау комиссиясы. Бірақ халықты шынымен жаңағы алаңға алып шығып, өзінің дауысы үшін күресетін адамдар табылу мүмкін бе Қазақстанда қазір? 20 миллион халықтың ішінде жоқ деп айтсам, өзімді халқымды қадірлемегенім. 20 миллионның ішінде іздесе табылады. Қазіргі келген кісі, білмеймін қанша істейтін, осы кісінің соң келген президент бүтін ізді өзгерту керек. Қазіргі мына кісінің істегенде отырғандай емес. Ізді өзгерту керек, ісін өзгерту керек, ізін өзгерту керек. Президент болып таза кісі келу керек. Бай болсын, кедей болсын, кім болса да.
бірақ та сайлау таза өту керек. Оны бөліп керегі жоқ. Мынау жаңағы баяу, мынау деп. Ол егер де жаңағыдай не деп таза сайлау керек. Но сайлардың алдында сайлайтын кісіні дұрыстап білу керек. Кім? Ал қайдан шықты? Кім? Ал көңілі таза ма? Ішіңесіне сезіне ме? Бағдарламасы бар ма? Семьясы қалай? Жаны қалай? Әр уақыттан жар жақтан жерлеу керек. Өйткені ол бір кісі бүтін бәрін 20 миллион халықтың жағдайын жөтеу, нашартауы мүмкін. Сол бүгін мәселе артта қалмау халықтағы қазақ халқына. Қазір Өзбектерден қалып баратырмыз. Россиядан қалдық. Ал мына тұрған Қытайдан қалдық. Ал сонда кіммен біздер бара-бара кіммен қаламыз біздер? Әңгіме сонда ол сол артта қалғандық, это унижение своей нации. Мен солай түсінемін. Сондықтан біз халықты келген кісі халықтың арын ойлау керек. Біз адам болып біреуден де кем емеспіз. Құдайға рахмет, денемізді бәрі мүшелі орнында. Жердің байлығы жетеді. Ал тек жұмыс істеу, сол жұмысқа халықты дұрыстап бағыттау, үйрету. Халықты тоже үйрету керек, ол баласы тоже үйрету керек. Біздің білгенімізде білмегеніміз көп. Сонда кісіге біздер табатын болып жатсақ, ол үшін қазақтың бетік ұстаған таза ақылды азаматтары жұмыс істеу керек. Бөлініп алмай, мынау менің жүзімдікі екен, мынау менің танысым екен деген әңгіме болмауы тиіс. Хоть бір рет тарихымызда патшалыққа, президенттік орынға таза кісі, жаны ауыратын кісі таба алмасақ, біз бара-бара қор болып қайтадан басқа бір елдің құрамына кіреміз. Заман өзгеріп барды, бұрынғы заман қалмай жүр. Біз мына кісілерден біздердің бірдің болып тұрғаны біздің болашағымыз бәрі мына кісімен байланысты болып тұр. Ал бәрінің байлық жетеді, ақыл жетеді, кісі жетеді. Соны бәрін дұрыстап бағыттап бір бағытқа жіберетін кісі керек. Сол болмаса біз артта қала береміз. Сондықтан бұл кісінің орны үлкен, президенттіктің дұрыстап ойланатын болсақ. Жаңағы мен президенттің өзі президент айтам, бірақ та президент оның командасына қасында айтам ғой. Командасы жеңілмейді ғой. Сол қасындағы кісілер хотя бы 10-20 кісі таза болу керек. Таза болмаса, баяғы жемқорлық қайтадан басталады. Қазір бір 2 жылдан соң қазақ халқының 50% сол қалаларда тұрады. Ауылдар қалды. Бір жылдың ішінде солтүстік облыстардан 100 мыңға азайды халық ауылда тұрады. Қазақтың өзінің мен туған жерім деп, біздер бүгінге дейін жылап айтамыз ғой. Бәрі туған жерден кетті ғой. Неге кетеді? Егер де сол жерде дұрыстап бәрі мәселе шешілген болса, қанша ақша берілді жаңа солтүстік облыстарға? 2 жыл бұрын 500 миллиард ақша берілді. Аллах бір зәтте жоқ. Ештеңе шешілген жоқ. Халық қалай көшіп кетіп жатыр. Сен қалаға жинап алып, олар не істейін деп отырсың? Кім? Беларусия басқаша істеді. Бар ақшаны Минскке қанша береді? Сондай етіп бүтін облыстың бәріне берді. Минскке үй тұрғызып жатыр ма? Сондай етіп үй тұрғызды. Канализациясы Минскке тұрғызды ма? Сөйтіп жаңа облыстарда, аудандар тұрғызды. Халықты орнына алып қалды. Халық орнында тұр. Бәрі жұмыста. Бәрі жұмыс дейді. Ал бізде жұмыссыз жүрген кісілер қалаларда саны жоқ. Ол еркек кісі жаңа жұмыссыз жүрсе, жаңғыз болып жүрсе ештеңе емес. Оның жанұясы бар. Ол жаңағы тамағын таба алмай тұрған кісі, жанұяның берекеті жоқ. Олардың семьясына кетті кім шығады? Олар оқи алмайды, білімсіз қалады. Көшедегі қайыршы болып жүре ме? Сонда біз қайыршы әзірленіп отырмыз ба? Соны неге ойланбаймыз біздер? Сондықтан жаңағы анау мынау деген әңгіме, басқа бір кінәлайтын ештеңе жоқ. Бізде біреу басқа біреуге анау кем деп айтуға меніңше біздің даже құқымыз жоқ.
Өйткені көбіне кем қалып барады, артына қалып баратырмыз. Артта қалып біреуде ой мынау менікі мынандай нашар екен деп айтуға ұялу керек. Егер сен алда жүріп біреуге айтсаң артта қалды анандай қателігі бар десе сені түсінеді. Но артта қалып баратып сен алдыға түскен кісіні жаңағыдай бір тауып кінәлайтын болсаң ол ұят болады. Сондықтан айтайын тұрғаным, біздерге бүгін біз өзіміздің проблемамызды дұрыстап жұмыстану керек. Самое главное, бүгін реформа басталу керек президенттің өзінен, айналасындағы кісілерден. Неужели Қазақстан болып бір 20-30 азамат таба алмаймыз? Қазағым деп жұмыс істейтін, елім үшін, болашағым үшін істейтін жұмыс. Неге табылмайды? Неге іздемейміз біздер? Қазақтың даласында біздің азаматтар жоқ деп. Өзім қолымда мен кезіп нететін болса, бұның жасына қарамаған болар едім. 20-стағы жігіт болсын, 70-тегі қарт болсын, ал 50-дегі болсын. Бүгінгі Қазақстанда тек бір көтеріп алу керек болып тұр. Сол көтерген кісі халық сеніп жұмыс істеп кісі артына кісілер бірінші поколение әзірлесе, қазақ өзінің өзі кете береді. Мүмкін Тоқаевтың жоспарына ол кірмейтін шығар. Қазақты көтеру деген. Өйткені қараңыз, біз сізбен 1 жыл бойы сұхбаттасып келе жатырмыз. Сіз басынан бастап жаңа Тоқаев былай істесе, өзіңше ақыл айттыңыз иә оған. Сіздің айтқандарыңыз, басқа адамдардың айтқандарын бір жеріне қыстырған жоқ ол кісі. Қосып кетейін. Бүгін ол кісінің бағдарламасы болса, парламентті қабылдап жаңаға шешім қабылданған болса, біз біреуімізді де Тоқаевты еске алмаймыз. Мен критиковать етем, жаңағы сынаймын президент емес. Мен сынаймын бағдарламаны. Бір зат түсіну керек. Біздер қазір бағдарлама болмағасын, анау жаман істейді, мынау жаман істейді деп. Егер де дұрыс бағдарлама болса, мен айтам, ана неге жұмыс істемедің, ана неге дұрыстап істемедің деп солай айтам. Мен де қазір тәуекел. Жұмысшымен дұрыстамаған уақытында пенсия бермей қалса, ой, кінәлі баяғына кім Тоқаев. Оның кінәсі жоқ болар. Кінәсі жоқ қой енді оның. Егер де бағдарлама жазылған болса, пенсионный фондта мынандай пример айту үшін айтып тұрғаным. Мынандай уақытта мынандай пенсиясын беріп тұру керек десе, болды. Егер де бермей қалса, мен оны айтпай, мында отырған кісіге барамын ғой. Кінәлайтын болса, министерство кінәлаймын ғой. Ол емес. Мына бағдарламаның жоқтығымен бәрі осылай болып отырғаны. Кім жауап беріп өтетінін білмейсің. Министр жұмыстан кете ме? Әуелі отчет беру керек. Зампремьер-министрге жұмыстан шығарды ма? Әуелі отчетін берсін. Халық бәрі тыңдасын. Кеше министрді шығарып жатыр. Ол министр телевизордың алдынан неге шығармайды? Не үшін шығарып жатыр? Ұрлады ма? Ұрлағанын айтқызу керек. Дұрыс істемеді, дұрыс істемегенін айту керек. Сонда таққа да таласпайды кісілер. Білет, ертең қолына жұмыс келмейтін болса, ертең мынандай болып күлкі қалатын. Көп затты өзгеру керек. Мынандай жұмыспенен оның ертең ештеңе жүріп кетпейді. Мен оны азамат ретінде басқасын деп тағатын кінәнде жоқ. Қолына келгенше істеп жатыр. Но бірақтың істі ол тек өзінің көп істейтін істерді істемегендіктен бәрі де ой мынау деп осы кісіні кінәлайды. Қараңыз, Ғазиз аға, бағдарламасы жоқ дейсіз. Мен бұнымен келісе алмаймын. Неге десеңіз, ол жыл сайын үндеу жариялайды. Назарбаев сияқты. Жақында құрылтайда тағы да бір үндеу жариялады. Бәрі керемет, пафос. Енді біз сөйтеміз, бүйтеміз дейді. Жыл сайын соны айта береді. Оны орындап жатқан жоқ. Тіпті мен өзім ешқашан көрген жоқпын. Тоқаев Бектенов шақырып алып айтқандай, мен осындай жолдама жасадым. Қайда? Нәтиже қайда? Не жасадыңдар? Қандай шаралар атқардыңдар? Ол менің ойымша сіз Тоқаевтан ол кінәні алудың қажеті жоқ. Тікелей Тоқаев кінәлі, өйткені ол жұмыс істете алмай отырған. Не үшін айтып отырмын? Егер де бағдарлама болса, қазір премьер-министр Бектенов сол келген болса, ол келгенде
президент сол арқылы шығару керек бағдарламаны. Шығарғанда не за то, что да другое. Ол жұмыстан шығарады, егер де мына бағдарлама орындалмаса. Министр жаңағы дұрыстап жаңағы алған қабылдаған программалар орындалмайтын болса, министр соған жауап беретін болса, жұмыс шығарғанда халықтың алдына шығарып, қалай орындағаныңды айт дейді. Қайталап отырған, біздер неге ол кісіні еске аламыз? Өйткені бағдарлама жоқ дұрыс. Егер де қабылдап, парламентті қабылдап, құрылтайында да қарасын керек болса, қабылдап алған бағдарламаны болатын болса, ол ауыз толып бәріне сұрай алады. Менің ойымша ода саяси жігер жоқ, саяси позиция жоқ. Сондықтан ол істете алмай отыр. Ол бағдарламаны қабылдады. Біз бүйтеміз, сөйтеміз деді. Тамаша сөздер әнжірді. Шынымен жаңа Қазақстанға сеніп қаласың анан. Оқсаң, көрсең, алайда міне 2019-дан бері 6-шы жыл кетіп бара жатыр. Жарайды, алдыңғы 2 жылды қарастырмай қояйық дейік, жаңа Назарбаев оған жұмыс еткізбепті дейік, қаңтардан кейін, бірақ міне 3 жыл өтті, иә? Қазір істеген 6 жыл болды. Иә, мына соңғы 3 жылда ешқандай нәтиже жоқ, керісінше бәрі қымбаттап жатыр. Өйткені мынау ақшаның бәрі сол Назарбаевтың қасында қарамағанда адамдарын қалып қойған. Ол президент болып, оларға күші жетпесе, онда өзінің билігін беру керек қой. Я парламентке бөліп, сотқа дегендей, ол өзі жалғыз ұстап отыр ол билікті. Бірақ ол билік ұстап отқанмен былай номиналды болып отыр. Сондай көрінеді. Ол мына 3 жылдан бері байқалып келе жатыр. Ол айтады ана жақтан. Тіпті айтайын, Назарбаев мысалы, президент болып жүрген кезде көрсететін айтты ма, оны істететін, жұдырықпен бүйтіп. Тоқаевтың ондай шамасы жоқ. Яғни, менің ойымша, мынандай авторитарлы президент дейтін атқа сай емес. Не демократиялы президент деп атқа сай емес. Не авторитарлы диктатор ретінде Лукашенко деп айтып жатсыз ғой. Лукашенко, келісем, жұдырықпен бір қояды, бәрін қысып алады. Күші бар, шынымен, Беларусияның батькасы десе батькасы, Бірақ әлі де өз пікірімде қалам, ол Ресейдің тәуелділігіне кірген адам, өзінің билігін өткен алдында бұл о жақта митинг ұйымдастырған кезде, оның ар жағында ФСБ тұрғаны мәлім болды көбісіне. Сондықтан Лукашенко, амал жоқ, Путиннің астына жата қалды қазір. Тоқаев, бір қарасаң, ол да қаңтар кезінде ОДКБ әскерін кіргізіп, Путиннің билігін мына жақта мойындаған адам. Сондықтан менің ойымша, Кремль көріп отыр Тоқаевты, халық ішінде ешқандай бедел жоқ екенін, Назарбаевтан да асып кетті, оны боқтауы, халықтың налы дейміз. Сондықтан мен ойлаймын да, Кремль қарап отыр, келесі кандидатты Тасмағамбетов болады, Дариға Назарбаева болып, басқа енді адамдарды қарастырмайды. Өйткені Кремльге өзіне сенімді адамдар керек. Тасмағамбетов енді сенімді адам, өйткені ол Назарбаевтың бар кезінде осы жақта Москваға қашып кетеді. Сол Москваның астына қорғану үшін. Бәлкім Назарбаевтың өзінен қорыққан ба, біраз ақпарат біледі ғой Назарбаев туралы. Енді қазір бізде ситуация былай. Тоқаевтың билігі шынымен шайқалып тұрған сияқты. Оның бірден бір себебі, сіз бағдарлама деп жатсыз, менің ойымша саяси позицияның жоқтығы. Яғни күшінің жоқтығы. Шамасы келсе сол журналистерді, блогерлерді отырғызады, бар сол белсенділерді отырғызады. Мына өзімен де Алматыда белсенділердің көп араласқан, региондармен де қарасаң, сол күні кешкен аңдитын полиция сол белсенділер, оларда не ақша жоқ, не күш жоқ, шынымен бір адам, көп болса 100 адам шығар. Соларға бүкіл нені салып қояды, күштің бәрін, күшті құрылымның бәрі соларға қарсы жұмыс жасайды. Ал шынымен ұрылардың бәрі бостандықта жүр. Назарбаевтан бастап, оны шетелге салған ақшасы қанша, біз айтып жатырмыз, шетелден ақша қайтару, мынау деп, нәтижесі қайда? Қаншама миллиардтар ұрланған, соның 1 миллиарды да келмеген екен Қазақстанға.
Мен соңғы естігенім 2 триллион қайтарылды деген, 2 триллионды 500 теңгеге бөлсеңіз, қанша болса ақша шығады. Копейка ғой. Мен саған оларға, егер біздер үкімет отырғанда айтамын. Ол Қажыгелдің айтуы дұрыс. Ақшаның бәрін қайтарылу керек. Егер де ол ақша, ұрлаған ақша, егер де завод, фабриканы тұрғызған болса, оны ойлануға болады, қалдыруға. Егер де шетке кеткен ақша басқа жаққа барып жұмыс істеп отырған болса, ол ақшаның бәрін қайтару керек. Чтобы ол жаңағы ел үшін жұмыс істеу үшін шетелдегі ақшаларына келіп, мұнда завод, фабрика, жол, школа, анау тұрғызатын болса, пусть соныкі болып қалсын. Но ол Қазақстанда істеу. Ақша жаңағы байлық бәрі де Қазақстанда болу керек. Сол кезде кінәлі жаңағы кешіруге болады. Бәрін болмаған еді, бір бөлшемдерін. А егер де қазіргі де болып, ондай жасап керегі жоқ. Ол өзінің байлығының 5%-ын береді, сосын төбеден шығып рақаттанып өмір сүріп отыр. Әуелде сол Кавказ жағындағы кісілердің кейбіреулері солай істейтін еді. Дұрыстап ұрлайды, соны ұстап алып түрмеге отырғызады, түрмеде 5-6 жыл отырып шығарғасын, сол байлық бір өмір сүреді. Соның бағытында келе тұрған халықпыз. Менің ойымша, қазір бүтін байлық ұрлаған заттардың бәрі де шығару керек. Міне, сен Назарбаев мынандай ақша ұрладың, мынандай завод, фабрикаң сенің мұнда бар, оған біз ештеңе претензиямыз жоқ, жұмысын істе. Но қалған ақшаның бәрін қайтар. Сөйтетін болса, Қазақстан басқаша болады. Ақша шетелде жатқан ақша болып қой. Сол ақшалардың бәрін біз не обязательно тартып алып, жаңағыда мен андаға жұмсаймын, жұмсау үшін ақы керегі жоқ. Егер де ол жаңағыдай өзінің бергісі келмейтін болса, егер де жаңа тұрғызған завод, фабрикалары қалсын көзінде. Қазақстан экономикасына істейді ғой. Халыққа жұмыс бар. Басқаша беріп ойлап тұратын бұл ештеңе жоқ. Басқа жақтан сен ақша таба алмайсың. А олар бәрі де 10%, 5% берді, бәрі шетелге барып отырып алды. Болды. Не істейсің сен оларға? Сондықтан көп мәселесі меніңше басқаша ойлау керек. Сондықтан тағы да қайталап айтатыным. Бізге істеліп отырған жұмыс халық көріп отыру үшін қайтадан айтам, бағдарлама болу керек. Жылы, айы бәрі көрсетілген болу керек. Кім не істеу керек. Біздер ертең таңға премьер-министрді уақыт келгенде қайтадан шығарады. Кінә ешкім таппайды. Оның жауап беретін ештеңесі жоқ. Бағдарлама әзірлеген жоқ. Ал бір какой-то жаңағыдай мен мынаны істеймін деп қолына қағаз берген жоқ. Ертең қалай деп жамандайды. Ертең бір жыл соң қайтадан кетіп басқа кісіні қайтадан әкеліп қояды. Қайталап айтатыным, жауапкершілік болмаса, ештеңе болмайды. Сондықтан баяғы жиналыс өткізу, құрылтай, анау, мынау, ол халықты алдау үшін. Керегі жоқ бір затта. Сұрамай-ақ қойғанда құрылтай өткізбей-ақ қойсын. Керегі жоқ. Уақытын алмасын президент. Жұмысын істесін. Парламент бар ғой. Парламент істемейді, өзі парламенттің ішіне көбінше жинап алған қазір. Сол журналистер жинап алып отыр қазір. Сол жаңағы статья жаз, бір жамандайтындар деп, ішіндегі менің білетін 5-6 кісі бар. Ал уақытында бәрі журналист бар. Сол журналистер қазір бәрі отыр, сонда отыр. Олай жұмыс істеу болмайды ғой. Парламентке егер де білетін кісілер болатын болса, білетін кісілер болғанда, экономиканы басқаны білетін болса, жұмыс істейді ғой. Парламентте сондай болып тұр ғой. Егер де парламенттің ішінде жаңа дұрыстап, халықтың сайлағандары кісі келген болса, олар өздерінің басқаша жұмыс істеген болар еді. Бұлар бәрі де президенттің жаңағы бұныңғы ненің арқасында келді, сайлау комиссиясының арқасында. Олар бәрі біліп отыр, бірақ бұл сөйтті шоғын шығарып жіберетін. Егер де мен өзім сайланып беретін болса, мен қорықпаймын, барымды айтамын. Сондықтан парламентте жұмыс істемей отыр.
тәпіле құтағандай вопросты көтереді. Неге парламент болып шешім қабылдамайды? Біз жұмысты Қазақстан жағдайын жеу үшін сіз бағдарламаңыз осында оғады, біз кімдердің парламентті тыңдауымыз керек. Президент айтпай ақ қойсын, неге парламент істемейді? Оның қолында құқы бар істейді ғой. Но парламентте сондай болып тұр. Сайлаған өздеріне жаңағыдай солардың сөйлейтін кісілер өздерінше жинаған, ішінде бір 4-5 кісі бар, бөліммен әйтеуір бір зат айтатын. Басқа ешкім жоқ қой, отырғандар ғой. Енді бір какой-то бір орган жұмыс істеу керек қой. Халық үшін, болашақ үшін, ел үшін. Білмеймін, сондықтан анау мынау деп айтылады ғой. Но менің әйтеуір көзім жетіп отырғаны, мынандай сайлау үшін комиссия болатын болса, мынандай заң болатын болса, қайталап айтатын. Біз мынада осы кругтан шыға алмаймыз. Осылай болып қала береді. Осындай жаңағыдай дөңгелектің ішінде әрі-бері айналмау үшін біздер бүгін басқаша жұмыс істеуіміз керек. Президент бүгін меніңше, егер де елдің болашағын ойлайтын болса, 5 жыл, 6 жыл отырды. Енді 4-5 жыл отырып тағы кетеді, ол 4-5 жыл тағы артта қаламыз. Егер де қолынан келсе істесін, қолынан келмесе неге отырады? Адам емес, өзінің халқы ғой. Ол халқың сенің балаңмен бірдей ғой. Неге мойнынан мініп алып отырасың? Қолынан келмей ме? Қолынан келмейді деп айту керек. Өкпе жоқ. Ал жігіттер, мен қолынан келгенше істедім, мынау менің қолымнан артық келмейді деп. Қолынан келеді деген кісі, жаңағы қайталап айтам, бағдарламасы бар, ойы бар, халық қоятын, сыйлайтын кісілер болып қоятын кісі болса, сол істесін. Қазір істейтін кісі керек. Сөйлейтін кісі емес. Жұмыс істейтін кісі керек. Ақылы бар кісі керек. Ал ол кісіні біз қалай билікке келтіреміз, егер жаңағы сол шеңбердің ішінде айналып жүре берсек? Сол айнала береді. Бұрынғы Назарбаевтың құрып кеткен жаңағы кругтың ішінде, бүгінгі де соның ішінде отырмыз әлі. Мүмкін халықтың өзі көтеріліп, алаңға шығып, сөйтіп тайдырмаса, басқа қандай жолдары бар? Басқа жол жоқ, мысалы. Мен онда ойлап едім. Біз ертең топ кісі көп болған кезде, әр топ өзінің кісін садақсы келеді. Көрдім ғой, талайын көрдім. Сондықтан бұл жерде халық мынау менің туысым-ау, я болмаса мынау менің жүзім-ау деген сөзді ұмыту керек. Өмір тарихында бір рет болса да. Ал елдің болашағы, баламның болашағы болмайын деп тұр деп, біз өзімізді ойламауымыз керек. Біздер өзіміздің болашағымыз бүгін осындай болғанменен, біз енді балаларымыздың болашағын тартып алайын деп отырмыз. Олардың болашағын жаңағыдай жасы болашағын өтіп жіберейін дегенде отырмыз. Сондықтан біз егерде бала шағаларымызды ойлайтын болсақ, елді ойлайтын болсақ, жерді ойлайтын болсақ, біз басқаша бүгін жұмыс істеуіміз керек. Басқаша сұрауымыз керек. Бетік ұстайтын жаңағы жазушылар, анау-мынау, тек бір мақтау, бір қойды құдағандай орын берсе болды, бәрін ұтып кетеді. Ал как будто сосын аузын жабады, ананың аузын бәрін жауып отыр, анау-мынау сөйлейтін кісілер бар, орын береді, или как будто тағы да бір звание береді, анау-мынауменен, аузы жабылады да қалады. Алсын несін берген, еңбегі болып жаңағы дұрыстап сынап беріп отырған болса ештеңе емес. Алсын, бірақ та көңіл күйі өзгермеу керек. Жақсы деп айтып, жаман деп айту керек. Сондай біздің азаматтарымыз қайда? Қандай біздің жазушылар қайда? Бетік ұстайтын ақындар қайда? Тек бәріне бір зат берсе, ертең басқаша сөйлейді, ол қалай болады? Шүткісі білем, мен бір кезінде уақытында мен 10 рет салып кеткен кісілер. Отыр ғой, сол қазір үкіметтің құрметінде жүрген азаматтар. Енді менше білмеймін, Қазақстанға өзгеретін уақыт келді деймін. Егер де өнбейтін болса, ертең бар
басқа елдеріне артта қалып ертең үй алмай біреудің құрамына кіреміз деп өзіміз сұрауымыз мүмкін. Мен сол менің жанымды ауыртатын сол. Ал мүмкін мына Тоқаевтың, Назарбаевтың жоспарды сол шығар. Бізді осындай күйге жеткізіп, Ресейдің құрамына өткізе салу. Мүмкін жоспарлар сондай шығар. Мен кім ау? Просто Назарбаев соған кісінің психологиясын білемін. Егер де Назарбаев орнына басқа кісі қалдырған болса, мені көп, мені бар кісі, мен деп айтады. Ол кісіні қоймайды ол. Амбициясы бар. Ертең ұмытылып кетеді, ол өзі ұмытылып қалады. Ертең осыны бәріне кінәлі болып қалады. Ол мына кісіні қойып отыр ғой, әңгіме сонда болып отыр ғой. Мына кісі ол кісіге қарсы бір сөз айта алмайды. Өйткені алдында бір айттым ғой, Назарбаев кісінің артында бір затынан байламай жоғарыға көтермейді. Жігіттердің осы айналасының бәрінің брат болса, боғыңды білеміз ғой дейді, болды. Көтін қысады. Сондықтан бұл кісінің де қысатын бар. Егер қысатын ішінде жаңағыдай инструмент болмаса, бұл кісі может быть басқаша бір сөйлеген болар еді. Бұл кісі ана кісінің несіне сөзінен шығып кете алмайды. Көлеңкесінен шыға алмайды. Кеше мына қаңтар болмағанда, бүгін сол бұрынғы Назарбаевтың билігімен отырады деді. Ол үшін кім болса да ұйымдастырған білмеймін, соның арқасында билік алып болып отыр ол. Өйткені ол сол ұтты. Әйтеуір бара бүтін библиотека кетті, Назарбаев бүтін билікті берді, әйтеуір настоящий президент болып шықты. Тырнақшаның ішінде. Да, енді 300 кісіні өлтіріп тастадық. Ал енді қанша кісіні өлтіруіміз керек қайтадан жеу үшін. Мен айтайын тұрған, мен оны бір затта кінәламаймын, но ұтқан жаңғыз сол. Басқа ұтқан кісінің біреуін білмеймін. Ал болды. Сондықтан айтылып отырған әңгіме біреу. Бұл кісі жұмысты дұрыстап, жоспарлап істемейтін болса, біз ұтыламыз. Әзірлеген бағдарлама орындалу керек. Халық бағдарламаны білу керек. Министрлер қайсы салада өзінің жаңағы программада жазылғандарын орындау керек. Орындалмасына жұмыстан шығару керек. Шығарғанда жаңағыда ертең бір жұмадан соң басқа бүгін министр ертең жұмыстан шығарып тастайды, барып әкім болып отырады. Ол жұмыс жаман істеді ме, өмірінде үлкен жұмысқа баруға тиіс емес. Ал ертең басқа жұмысқа отырады. Неге олар істейді? Жауап бермегесін олар ұрлайды. Ертең жұмыс істеп қалып жұмыстан шығаратын болса, өмір керек қой. Ақша керек. Қалай өмір сүреді? Ол үшін біледі, бұл жұмыстан шығаратын. Егер де жаңағыдай бағдарлама шығаратын болса, бұл біледі, егер де дұрыстап істейтін болса, бұл орында отырады. Ол сотта салады да даже. Ертең керек болса жұмыстан шығарамын десе. Мен бәрін істедім, мен бағдарлама, мен мынаны істедім. Енді олай болмайтын шығар. Олай болмайтын шығар. Бағдарлама мен дүние осылай істеп отыр ғой. Жоқ, енді ол дүние түсінікті, бірақ Тоқаев, Бектенов сияқтылар ол бағдарламамен жұмыс істеу дегенді білмейді да, олардың санасында жоқ ондай. Мемлекетшілдік, көзқарас деген, ұлтыма деген сүйіспеншілік деген ондай. Мен мысалы өзім жаңағы қарап отырам, бақылап отырам, халыққа жан ашу деп отырсыз, президенттің өз халқына атқан адам президентке президент ретінде баласындай көреді. Қалай ол? Ол өз халқына оқ атқызған адам. Бұл халықты көтереді дегенге мен мысалы өз басым сенбеймін. Және менің ойымша қазіргі мына қымбатшылық заман күннен күнге қымбаттап бара жатыр. Халық шынымен бір күнді бұрқ етіп алаңға шығып кетеді. Сол кезде ол билікті ұстай алмай қалады. Сол кезде сіз айтқан жаңа шеңберден шығу мүмкіндігі ашылады. Ол да жаңағы тарихта бір рет болатын мүмкіндік қазақ тарихында. Қаңтарды мен енді соңғы кезде белгілі болып жатыр.
Бұны ұйымдастырған кімдер? Бұны ұйымдастырған Путин мен Назарбаев болып шықты. Оны жасыратын жоқ, өйткені мына жерде ОДКБ-ның әскері былай тренировкадан өтті, кейін Украинаға жіберілді, ол әскер сол жақта қалды. Ол адамдар дүниеде жоқ десе де болады, көбісі. Тоқаев соның бәріне жаңағы рұқсат беріп отыр. Және де жаңағы сіз айттыңыз ғой, тырнақшаның ішінде билікке жаңа келді қаңтардан кейін. Шын мәнінде бұл мына халқымыздың ешқашан бас көтермеу үшін жасалған арнайы операция. Бұл енді спецоперация деп кетті ғой бәрі жаңа. Біздің спецоперациядан кейін бұлар Украинаға спецоперация ашса, яғни үлкен жаңағы регионалды саясат болып отыр. Біріншіден мына Путин өзінің беделін көтеру үшін міне мен келдім, көмектестім қазақтарға, билігін сақтап қалдым деп. Тіпті анау бір армян бар еді, сайрап, жаңағы қазақтар бізге рахмет айту керек, біз бұларды жаңағы мемлекетін сақтап қалдық деп. Бұлар біздің мемлекетімізді сақтаған жоқ, керісінше ыдыратып жіберді. Керісінше жаңа Қазақстанға деген үмітімізден айырды. Сол бойынша мысалы айта беру керек, және ол шындыққа жақын. Себебі ешқандай жаңағы террористер жоқ болып шықты бізде. Террорист деген сол 6 қаңтар күні белсенді азаматтар бір 500 адам тұрған алаңда. Соларды террорист деп шығарды, соларды атты. Соларға атуға бұйрық берген адам қазір қазақты көтереді дегенге мен мысалы өз басым сенбеймін. Мүмкін емес. Ондай адам болған жоқ тарихта. Өз халқын атып, сосын оның жаңағы көтерген. Әр қанішер өзінің жазасын алады. Саддам Хусейнді алып қараңыз. Алысқа бұрын Чаушескі дейміз, кім тағы да бар ондай жаңағы әлемде өзінің халқын жаңағы қанды қырғын жасап, сонан кейін бірнеше жыл билікте отырып, бірақ бәрібір биліктен кетіп, өздері жасаған қанды көтеріліс, өздеріне қарсы шыққан. Халықта қазір мысалы жаңағы 238 адамның жанұясы бар, тума-туыстары бар, достары бар. Олардың бәрі әрине тістерін қайрап отыр қазір, бір мүмкіндікті күтіп отқан сияқты. Өйткені шынымен де халықты бұл соңына дейін басып қалған деген үміттенді бұл биліктегілер. Мен мысалы Тоқаевты Назарбаевтан бөлек алып қарай алмаймын. Өйткені өзіңіз айтып кеттіңіз ғой, бірде-бір қарсы сөз айтпаған. Ол тіпті оның жаңағы байлығын елге қайтару жөнінде ешқандай қимыл жасамайды. Оған біз толық сенімдіміз. Жалпы мен ғана емес, көп көзі ашық азаматтар солай ойлайды. Және де осы уақытты күтіп жүрген сияқты. Мен тағы айта кететінім, жүрмей ішің ауырғасын, ішің күйгесін, кейде анау-мынау енді пікір айтасың ғой. Пікір айтқанда біз жаңағы президентке қарсы емес, соны айтқан неміз жаңағы сынымыз соған жетсін, білсін деп айтасың ғой. Өзі болсын, басқа кісілері бір оған сын айтса, ол жау көреді. Мен тікелей анау кімнан деп кінәлі деп айтып отырған жоқпын ғой. Егер де президент болмайтын болса, мен есіме де алмаймын. Егер де сын көтерілмейтін болса, президент болмасын. Енді бұттың бір кісінің жақсы болса, жақсы деп айтуымыз керек. Бір кісінің өмірімізді сонымен Құдай солай байланып қойып отыр ғой қазір. Ол жақсысы, жақсы өмір сүреміз. Ол жаман болса, өміріміз нашар. Бір сын айтсам, болды. Соның маған бір жігіттерге бір ойлағам барып, бұлай айтқаннан ертең құр естігеннен барып айтайын, тікелей. Өзіне болмасын, қасында сенетін кісілеріне болсын айтайын, не істеу керек екенін. Мен қате болса, маған қате дер тыңдамас. Мен құсаған жаңағыда енді анау-мынау жұмыс істеген кісілерде саны көп болмас. Ал енді көп болса, Қазақстанда 10 шақты, 20 шақты, 30 шақты кісі олар, одан артық кісі жоқ. Енді ол мен келген бұл барғасын бір уақыт алу үшін мен бармаймын ғой. Жұмысын сұрайын деп отырған ештеңем жоқ. Ал өз пенсияммен өзім отырмын. Сол маған беріп отырған үкіметтен пайдаланып отырған ештеңем жоқ. Ал сондықтан тек бір айтса,
жаңағыдай бәрін кінәлап жау болып шыға келеді. Соның айналасында КНБ, оның айналасында жаңағы милиция, анау мынау бәрі тек құлақтарын сойғалады тыңдау үшін. Но енді сын айтпаса, ол оның кісі арандай мынандай кінәлісі, ұрлығы анау мынау деп айтырған ештеңеміз жоқ қой. Соның істейтін жұмысын есіне салып отырмыз ғой, дұрысында. Қасында білмеймін, қасында бір кісілері, біреу жігіт сонда сөйлеп айтқанда еді, Қажекең анау неге қарсы ұрсып айтады, неге президентке қарсы анау мынау сөздер айтады, пікірін білеміз, анау мынау деп сөйлеп айтады дейді. Айтайын деп отырғаным, маған оның керегі жоқ, мен сенен одан сұрайын деп отырған ештеңем жоқ, ол маған беретін ештеңесі жоқ. Ал мен енді тыңдап алу, өзі тыңдамаса басқа бір кісі бір Қажекеңді тыңдап көріңдерші, не айтар екен деп дейді ғой. Ертең ештеңе пайдаланып ештеңе болмаса Қажекеңді, оның бәрі әңгіме білеміз дейді. Ертеңіне мен сол сөйлеуді айтуды қоямын ғой. Маған ешкім жауап бермеген, мен дұрыс деп ойлаймын. Яғни мен емес бәрі деп ойлайды. Бір айттым, екі айттым, бұл істе көңіл бөлмегесін, ойлайсың, мынау сәсен біледі екен, дұрыстап жүйелемей отыр екен деп ойлайсың. Солай емес пен. Сондықтан неге оның кісілерді тәртіп кешен қасында отырады, почему халықпен кісілермен сөйлеспейді? Неге авторитетный кісілермен сөйлеспейді барып? Аға, өздеріне жау керек емес, бұларға сол істерді қолдайтын кісілер керек емес пе? Келіп, маған айтса, Қажеке мынандай деп айтқан екенсің, мынау кісі маған түсініксіз, мен сізді түсіндірейін деп, мынау былай түсінігіңіз дұрыс емес деп маған айтса, мен сөйлеп айтпаймын ғой. Егер мен бір айттым, екі айттым, ол ешкімге көңіл бөлмегесін, мен де дұрыс деп ойлаймын ғой. Ол президент сықылды ғой енді. Президент ойлайды, мен оны айттым, менікі дұрыс деп. Ал сондықтан көп зат менше көрсетіп тұр, кісілердің тәжірибесі жоқ халықпен істеуге. Ал егерде халықпен істеген кісінің психологиясы басқаша болады. Уақытында маған бірінші хатшы болып отырғанда бір жас молла болды, Ақмола деймін, бір халықты жинап, ол мода жаңада халықты жинап, әйелдерді жинап, 500 кісі маған келетін болып, меніңше бір какой-то претензия предъявлять деп. Жақсы. Мостың жағында келіп жиналып тұр екен, плакат бәрін әзірлеп бардым. Айтыңдар маған. Бір-екі сұрақ тағы нең бар айтатын маған. Не үшін көшеге шықтыңдар? Егерде бір мәселелерің болса айтыңдар. Су жоқ па? Су менің үйімде де жоқ. Бүгін мен айтамын, әкім болып жаңадан істеп жатыр. Енді 10 күннің ішінде мен водопроводқа тұрғызып бермеймін ғой. Қазір менің Атыраудың өмір бойы су ішкен жоқпыз. Болды. Халықта түсінді, бәрі де таралып, жан-жаққа таралып кетті. Болды. Сөйлесу керек. Оның неден ештеңесі жоқ. Халықты мәселесі шешілмегесін ашуланады. Бір айтады, екі айтады. Сосын жау болып шығады. Келіп, өзге оның уақыты жоқ, бүгінде тұрған Затрипин Талғардың ішінде, например, маған Талғардың әкеңді біліп, орын бөлгесін Қажеке мынандай деп айтқан екенсіз, мынандай істеп жатыр, мынандай істеп жатыр. Болды, вопрос жоқ. Маған керегі де жоқ, вообще абсолютно. Но бірақ та мен вообще Аллаға тәжірибе ретінде айтып отырғаным ғой. Қарап отырмын, критика қазір күннен күнге көбейіп жатыр. Қайда бармайсың, әйтеуір бәрі критика, толған критика. Ал критикаларын алып отырған, ұсынып отырған нелері жоқ. Жаңағы істейтін істері жоқ. Бірақ та анау қате, мынау қате деп айтып отыр ғой. Енді оның бәріне сұрақ берген дұрыс қой. Халықты мәселе шешілмеген сайын, бір мәселе қайталап айтылған сайын ашуға келеді. Ашуғасын уже ақылсыздыққа апарады. Солай енді ол көреміз. Енді сайлау менің ойлауымша бұл кісі аяғына айналып отырады. Халық мынау бір әңгіме шығармаса, бұл кісі ертең анау әңгіменен тағы бір зат ойлап шығарады. Бүгін құрылтай, ертең тағы басқа бір какой-то бір зат ойлап шығарады. Енді халықты кішкентай көңілін бөлу ғой. Ал халық көтерілсе ше? Егер де біздің қазақ халқы көтерілмейді,
егер де қазақ халқы көтерілетін болса, тоқтата алмайды. Жақсы, рахмет сұхбатыңызға. Аман болыңыз. Деніңіз сау болсын, өмір жасыңыз ұзақ болсын.